Байтағымыздың бас қаласы Астанада Экспо көрмесі аясында бүгін оңтүстік Қазақстан облысының күндері басталды. Ауқымды шара оңтүстік бизнес мүмкіндіктер мен әлеует атты бизнес форуммен шымылдығын тұрды. Оған 23 елдің елшілері мен еліміздегі жетекші министрлік басшылары, оңтүстік Қазақстан облысының әкімі Жансейіт Түймебаев, сондай-ақ отандық бизнес элита, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері қатысты. Форум қатысушыларына өңір басшысы Жансейіт Хансейітұлы түстік облыстың инвестициялық әлеуетін кеңінен таныстырып, туристер үшін тартымдылығы зор екенін айтты. Оңтүстік облыс агросала, шағын және орта бизнесті де көш бастайды. Соңғы 3 жылда жиналған бақша өнімдерінің көлемі 1 миллион тоннадан асады. Қазақстандағы жылыжайлардың 90% да осы облыста орналасқан. Ақұлпа мақтаның негізгі отаны, жүзім және бақша өнімдерінің 70% қамтылған мекен болып саналады, деді Жансейіт Түймебаев. Қазір түстік облыс пен 40 шетелдік компания арасында маңызды келісімдер бойынша инвестициялық жобалар икемделуде. Соның бірі араб кәсіпкерлеріне тиесілі. Қос тарап арнайы меморандум аясында медициналық бұйымдар мен дәрілік заттар шығаратын зауыт салуда. Ал ресейліктермен бірлесе Евро 5 стандарты бойынша жанар жағармай өндіретін мұнай өңдеу зауыты бой тіктейді.